Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жиындар теориясы. Дәрістің жоспары жиындар теориясы элементтері, жиындарға амалдар қолдану, Эйлервен диаграммалары, жиындарды беру тәсілдері, жиындардың Декарт көбейтіндісі. Жиындар теориясына кіріспе, негізгі анықтамалар, терминология. Жалпы жиындар ұғымы математикадағы ең негізгі ұғымдардың бірі болып табылады. Ол анықталмайтын алғашқы ұғымдардың біріне жатады. Жалпы жағдайда А жиыны деп PX ортақ қасиеті бойынша біріктірілген табиғаттағы объектілер жиынтығын айтамыз. Қайсы бір ортақ белгісі бойынша біріктірілген объектілер жиын элементтері деп аталады. Одан кейін жиындар әрмен қарай бөлінеді тағы да. Элементтерінің саны ақырлы болатын жиын, ақырлы жиын немесе кер жағдайда ақырсыз немесе шексіз жиын деп аталады. Ақырлы жиындар әрмен қарай тағы да саналымды саналымсыз болып бөлінеді. Егер де шексіз элементтерін натурал сандар қатары көмегімен нөмірлеу мүмкін болса, онда ол саналымды жиын деп аталады, кер жағдайда саналымсыз. Мысалы, жұпсандар жиыны саналымды, ал нақты сандар жиыны саналымсыз жиынға жатады. Енді негізі жиынға нақты жиынның анықтамасы жоқ, бірақ А жиыны деп PX ортақ қасиеті бойынша біріктірілген табиғаттағы объектілер жиынтығын айтамыз. Жиынның енді берілу тәсілдері бар. Қалай береміз жиынды? Мынада екі негізгі тәсілі бар. Біріншісі нақты қасиетті көрсету арқылы, нақты қасиетпен көрсету арқылы. Бұл мысалы мына А жиыны фигуралық жақшаның ішінде тұрған PX деген сол қасиет, жаңа ортақ қасиеті деген осы қасиет. X элементтер А жиындағы. Екінші тәсілі элементтерін теріп санау арқылы. Жиындағы элементтерді теріп санау арқылы көрсетуге болады. Мысалы, бірінші мысалда бір жиыны бұл қасиет арқылы беріліп тұр. Екіншісінде элементтерін теріп санау арқылы. Яғни екі элементтен тұратын жиын. Екіншісін кейде ақырсыз жиындарға да орындалады. Екіншісі натурал сандар жиыны, ақырсыз сандар сосын бүтін сандар жиыны. Сонымен А деп отырғанымыз кішкентай А бұл объекті, егер оны фигуралық жақшы алсақ, ол жиын болады. Бұл жиын бір объектіден тұратын жиын, немесе бір элементтен тұратын жиын. Мысалы, X 2-ге бөлінетін бүтін сан, бұл дегеніміз жұпсандар жиыны. Анықтама. Жиынның түрлері болады деп айтып кеттік жаңа. Ішкі жиын, жиынның ішкі жиыны дегенге енді анықтама берейік. А жиыны Б жиынның ішкі жиыны деп аталады. Егер кез келген X элементі үшін X А жиында жатады, және де X Б жиында жатады. Олай болса, А жиыны Б жиынның ішкі жиыны болады. Белгіленуі. Және де теорема осыған анықтамаға байланысты. Кез келген абысы жиындары үшін А жиыны өзіне өзі ішкі жиын болады. Егер А жиыны Б жиынының ішкі жиыны болса, және Б жиыны С жиынының ішкі жиыны болса, онда А жиыны С жиыны ішкі жиыны болады. Мынадай натурал сандар жиыны бүтін сандар жиынының ішкі жиыны, бүтін сандар жиыны рационал сандар жиынының ішкі жиыны, рационал сандар нақты сандар жиынының ішкі жиыны. Бұл тәуелділікті Эйлер дөңгелектері арқылы көрнекті түрде кескендеуге болады. Эйлер Венн диаграммалары, яғни жиындарды көрнекті түрде кескендеу. Так, ақырлы жиындар жаңа айтып кеттік, иә, жиын ақырлы деп аталады, егер ол ақырлы элементтер санынан тұрса. Айталық, А жиыны ақырлы жиын болсын.
ондағы элементтер санын ма деп белгілейік. Кез келген ақырлы а және б жиындар үшін келесі теңдік тура болады. Енді басқаша бұл жерде жиындағы элементтер санын оның қуаты деп атайды. Жиынның қуаты. Келесі анықтама, а және б жиындары тең деп аталады, егер олар бірдей элементтерден құралатын болса, бұл екі жиын тең жиындар деп аталады. Мысал, мына жерде так, а жиыны, б жиын, с, д, еф жиындары берілген, осылардың ішінен тең жиындарды көрсету керек. Тең жиындар бұнда а мен б жиыны. Себебі бұнда бұл екі жиында үш элементтен тұратын жиын, элементтер саны бірдей. Сондықтан бұл екі жиын тең. Келесі анықтама, жиын бос жиын деп аталады, егер ол бірде бір элементтен тұрмаса, яғни бұл x бұл жиынға тиісті емес. Келесі сұрақ, дәріс жоспары бойынша жиындарға амалдар қолдану. Бірінші амал ол а және б жиындарының бірігуі. Бірігуі деп отырғанымыз, яғни x элементі а жиында жатады, немесе б жиында жатады. Осында x элементтерінен тұратын жиынды а және б жиындарының бірігуі дейміз. Мынау суретте беріліп тұрған Эйлер Венн диаграммалары арқылы кескінделген екі жиынның бірігуі штрихты алып тұр. Да, мысал келтірілген төменде. Келесі амал жиындардың бірігуі. То есть жиындардың бірігуінің қасиеті теорема, яғни айталық а, б, с кез келген жиындар болсын, онда бірінші идемпотентті қасиет орындалады, екінші коммутативті, ассоциативті, және а жиыны мен құр жиынның бірігуі а жиынына тең болады. А жиыны мен б жиынның бірігуі құр жиын болады. Сонда тек сонда ғана, егер олардың әрқайсысы құр жиын болатын болса. Келесі амал жиындардың қиылысуы. А және б жиындарының қиылысуы деп мынадай жиынды айтамыз. Яғни x элементі а жиында жатады, және x элементі б жиында жатады. Эйлер Венн диаграммасы арқылы көрсететін болсақ, мынау штрихталған бөлігі осы екі жиынның қиылысуы. Мысал келтірілген астында. Так, жиындардың қиылысуына байланысты қасиеті бірігуге ұқсас, идемпотентті қасиеті орындалады, коммутативті, ассоциативті және құр жиынмен қиылысуы а жиынның құр жиынға тең болады. Жиындардың бірігуі және қиылысуының қасиеттері. А жиыны а жиынның қиылысуы б жиынның а жиыны мен ішкі жиынының қиылысуына тең. А жиыны а мен б жиынының бірігуінің ішкі жиыны болады. Тағы сол сияқты. Келесі амал жиындардың айырымы, толықтаушы, симметриялық айырым. А және б жиындарының айырымы деп мынадай жиынды айтамыз. Яғни x элементі а жиында жатады, және x элементі б жиында жатпайды. Эйлер Венн диаграммалары арқылы көрсетілген штрихталған бөлік осы екі жиынның айырымын береді. Мысал келтірілген. Жиындардың айырымына байланысты қасиеті. А басы жиындар кез келген берілсін, онда а жиыны мен а жиынының айырымы құр жиынға тең болады. А мен б жиынының айырымдары құр жиын болады. Егер де а жиыны б жиынына ішкі жиын болатын болса. Тағы сол сияқты. Келесі ұғым бұл универсалды жиын деген ұғым. У жиыны универсалды деп аталады, егер барлық элементтер және барлық жиындар осы ішкі жиын оның ішкі жиыны болса. Универсалды жиын түсінігі негізінен қарастырылатын есептердің төңірегіне байланысты болады. Мысалы, транспортты логистиканы алатын болсақ, яғни Қазақстанда барлық қалаларды универсалды жиын деп қарастыруға болады. Ал қалған қалалар жекелеген оның ішкі жиыны болады. Ал сандарға қатысты универсалды жиын ретінде көбіне R нақты сандар жиыны немесе S комплекс сандар жиыны түсіндіріледі. Келесі амал жиындардың толықтаушы. Айталық универсал жиын болсын, а жиынның
универсумдағы тоқтаушы деп мына жиынды айтады. Яғни X элементі А жиында жатпайды, X элементі У жиында жатады. Мысал келтірілген. Жиындардың тоқтаушының қасиеті А жиынның тоқтаушының тоқтаушы өзіне тең, У жиынның тоқтаушы құр жиын, құр жиынның тоқтаушы У жиынға тең. Де Морган заңы берілген. Так, симметриялық айырым келесі амал. А және Б жиындарының симметриялық айырымы деп мына жиынды айтамыз. А және Б жиындарының қиылысуы мен бірігуінің айырымы осы екі жиынның симметриялық айырымы деп аталады. Эйлер Венн диаграммалары арқылы көрсетілген штрихталған бөлігі осы екі жиынның айырымын береді. Жиындардың декартты көбейтіндісі келесі сұрақ, немесе тура көбейтіндісі дейді. X при X2, Xn, N элементтерін тұратын реттелген тізбек. Бұл тізбекті жай жақша, немесе бұрыштық жақша арқылы белгілеуге болады. Бұндағы дөңгелек бұрышты жақшалар элементтердің жазылу ретін көрсету үшін ғана қолданылады. Мұндай нөмірлердің ретіне қарай орналасқан тізбек ұзындығын реттелген тізбек, немесе ұзындығы N болатын кортеж деп атайды. Мысалы, А, Б, С, яғни үш элементтен тұратын, және 1, 2, 2 элементтен тұратын жиындардың ұзындығы 2-ге тең болатын 6 кортежден тұрады дейді. Немесе, осы екі жиынның декарттық көбейтіндісі осындай реттелген жұптардан тұрады. Бекіту сұрақтары. Қандай жиынды ішкі жиын деп атайды, қандай жиын тең болады, жиындар мен орындалатын операциялар не жатады, бір болып келісуді толықтыру операциялардың негізгі қасиеттерін атаңыз дейді. Жиындарды өрнектеудің қандай әдістері бар? Дәріс, бүгінгі дәрісіміз қысқаша осы. Дәрістің толық нұсқасын мынау слайдтың төменгі жағында берілген сілтеме арқылы толық нұсқасын көре аласыз. Ал мына слайдтың жоғарғы жағында тұрған сілтеме бұл жерде осы неге тақырыпқа байланысты 10 тест сұрағы бар. Сол тестке жауап бересіз. Сосын мен оны тексеремін. Назарларыңызға рахмет.